Биыл өңіріміз бойынша қала сыртында 3 демалыс лагері жұмыс істейді. Бұл жаз бойы 2000-ға жуық баланың шығармашылығын дамытып, ұйымдастыру қабілеттерін шыңдауға, сондай-ақ басқа да білім мен іскерлік қабілеттерін артыруға мүмкіндік бермек. Сауықтыру орындарында әлеуметтік жағынан аз қамтылған балалар тегін демалуға қарастырылған. Қала сыртындағы жас қанат, радуга және түркісіпке 50 жыл лагерлері осы айда жұмыстарын бастады. Жаз бойы бұл демалыс орындарында 2000-ға жуық бала тынығатын болады. Қазірде 500-дей бала демалуда. Я считаю, что вот наиболее вот қала сыртындағы лагерлерге сұраныс өте жақсы. Балалар қала сыртында демалуы керек, үйден жырақта тазауада. Біздің қарағайлы орманның ауасы тамаша ғой, ондай мүмкінді көп қаланың оқушыларында жоқ десем болады. Қала сыртындағы лагерлер саны әрине аздық етеді. Демалыс кешендері бұдан да көп болса, балалардың демалысына жақсы еді. Бұл жас қанат лагері демалыс орны 80 балаға арналған. Жаз бойы 250-ге жуық бала тынығады. Қала оқушыларымен бірге ауылдан да осында демалуға арнайы келгендер бар. Спорттық үйірмелер, шығармашылық секциялар, 5 уақыт тамағы бар қарағайлы орман алқабындағы демалыс орнына балалардың көңілі толады. Жаңа достар тауып, ортада өздерін еркін ұстауға үйренеді. Тіл табысып, жан-жақты дамытады. Педагогтар арнайы бағдарлама бойынша балаларды білім мен өнерге бейімдеуде. Бірінші болып келген бес бармақ тобы. Табиғатты көркем, өздерің сол таза ауа, шыршалы орман арасында. Бала күні кешке дейін жәнегі соткаға сеніп, үйде интернетке кіріп, мультик киноларын көргенше, осы жерде жаңа достармен сөйлесіп, ойнаған балалар қызықты мысалы. Бассейн бар, оларға жүзу үйретіледі мысалы, балалармен бірге ойнайды. Тек қана ол ойнап қана қоймайды, ол өзінің спорттық бағытта мысалы қарапайым, ол өзінің денсаулығын нығайтуға. Ал шығармашылық бағытта болатын болса, ол кейбір балалар мысалы бұрын билеп көрмеген, биле білмейді, флешмоб көрінеді, ән үйірмесі бар, ән айтып үйренеді. Тағы да мысалға сурет салып үйренеді, өзін жан жақты дамытатын болады. Таза ауадағы ойынмен қатар күнге күйу, жалаңаяқ құмда жүру, суға түсіп, ағзаны шынықтыруға мүмкіндік бар. Демалушылардың ең кішісі 6 жаста болса, ересектері жоғары сыныпта оқиды. Әр бала жасына қарай өз қалаған ермекті табады. Жаңа қырларынан танылып, өздерінің шығармашылық мүмкіндіктерін ашып жатқандар да бар, дейді тәрбиешілер. Алаңдарда тартысты ойын, бәсеке қызу. Мен мұнда көп достарды таптым. Тәрбиешілер бізді күнде қарайды. Мен мұнда екінші рет кеп тұрмын. Көп ойындар бар. Кешке қарай дискотекалар болады. Әбеттен кейін бассейн болады. Мен бұл лагерде бір жүретін. Жас қанат лагері өте жақсы. Мұнда тәрбиешілер де өте мейірімді. Күнделікті сайыстар өтеді, тамақтар өтеді. Екінші жолы тағы да келуге тырысамын. Мен Аягөз қаласынан келіп тұрмын. Осы Семей өңіріндегі жас қанат лагеріне 3-ші жыл келуім. Бұл лагер әр күн қызыққа толы десем болады. Ауасы өте таза, табиғаты тіптен сөз жетпейді. Ұстаздары өзіміздің екінші анамыздай болып кеткен. Әр күн қызыққа толы, әртүрлі шаралармен өтеді. Биыл қала сыртындағы лагерлерде жетім және аз қамтылған отбасыларынан 478 бала тегін демалмақ. Бұған қоса білім ордаларында 55 мектепішілік лагерлер жұмысы жолға қойылған. Рысқұл Мәдбасова, Нұргүл Садықова, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.